Бірыңғай партия күніне орай Нұр Отан партиясы Махамбет аудандық филиалында кезектен тыс аудандық партия филиалының 25-ші конференциясы өтті. Конференцияның күн тәртібінде аудандық партия филиалының төрағасын сайлау, саяси кеңесі және саяси кеңес бюросы мүшелерінің құрамына өзгерістер енгізу мәселелері қаралды. Аудан әкімі Жәрдемғали Ахметов делегаттардың бірауыздан қолдауымен аудандық партия төрағасы болып сайланды. Конференцияда елбасы ұсынысымен қабылданған партияның жаңа жобалары аясында аудандық кітапханада коворкинг орталығы ашылды. Қазіргі заманға сай жабдықталған орталықта компьютер, планшет, электронды кітаптар бар. Балалар интернет көмегімен қажетті ақпараттарын ала алады. Және өз білімдерін заманауи үлгіде жетілдіріп, шахмат дойбы ойнап рухани дамиды. Қуаныштымыз бүгінгі шараға. Алға қарайда осындай балаларымыздың бос уақытын тиімді өткізу мақсатында мына балаларымыз кітап оқуымен әуестенумен байланысты ғаламторлармен цифрлы Қазақстан бағдарламасының аясында өздерінің жаңағыдай білімдерін жетілдіру мақсатында осында келіп көп бос уақыттарын біздің балаларымыз осында өткізеді.